Наурыз келді, көктем келді, ағайын. Жаңғырады, жаңарады маңайым. Назды, сазды, науан наурыз, армысың? Сұлумысың саған біткен арайың. Еліміз тыныш болып, арайлап атқан әрбір таңымыз шаттыққа толы болсын. Ақтың молаятын, жарықтың ұзаратын, нұрдың молығатын, тіршіліктің жанаратын, өмірдің жаңғыратын, пейілдің түзелетін, көңілдің кеңейтін кезеңі Наурыз мейрамы құтты болсын. Ұлыс күні құтты болсын. Ақ кетпесін таңдайдан, ел іргесі мықты болсын. Бақ кетпесін маңдайдан. Ақ ниетпен өткенге салауат айтып, ақ тілекпен жаңа наурызымызды қарсы алайық. Ұлыстың ұлы күнінде, көппенен бірге күнімде, көбейсін жаңа достарың, молайсын елге қосқаның. Еліміз өркен жайып, наурыз баршана ынтымақ пен сәттілік алып келсін. Бәйшешекпен көктесе көңіл көгі, жаңа бақыт жеткізер жылдың лебі. Жаңа күннің, бұл сенің жаңа жылың. Наурыз құтты болсын, қазақ елі! Сіздерді мерекемен құттықтай отырып, шығармашылық табыс, істеріңізге береке тілеймін. Ұлыс күнге жеттік міне асыға. Келген жылымыз жақсылыққа басташы. Қуанышпен әр үйдің босағасын атташы. Жақсылықтың шаршысындай боладың. Әз наурыз халқымызға ырысты мерейлі жыл болсын. Наурыз келді еліме, наурыз келді жеріме. Байлық, бақыт тілеймін бүкіл қазақ еліне. Наурыз амандық, қуаныш, жақсылық әкелсін. Наурыз менің елімнің берекесі. Жаңа жылы қазақтың мерекесі. Шаңырағы биіктеп күнге жақын, ұлан ғайыр керілсін керегесі. Әрқашан жанарларыңыздан жылу, жүздеріңізден күлкі кетпесін. Өлкеме наурыз келді, көктем келді, құлпырып гүлге орап көк пен жерді. Халқымның салт дәстүрлерін аялаған, арманы асқақтады көптен бергі. Жаңа жылдың бастауы наурыз мейрамы құтты болсын. Наурыз іргесі сөгілмес бірліктің берекесі. Бірлігіміз ешқашан ажырамасын. Кең болсын қазағымның керегесі, кетпесін Алла берген берекесі. Алаштың баласына нәсіп болған құтты болсын Наурыз мерекесі. Құрметті қазақ елі, барлықтарыңызға татулық пен бірлік тілеймін.